Мана видео қызықты екен. Бірақ TikTokқа кіріп кете беремін осы бір-екі видео қараймын деп. Қой құшына ноутбукта не болып жатыр екен? Ма кеше видеолар нормальный просмотр жинапты ғой мен. Ауылдағы видеолар. Идея жоқ шына қалаға келген соң дым идея жоқ қазір. Бір звондап отыр ма? Житель қалды. Алло, житель. Ана, сенде? Алло. Ана, неге ауылға келіп кетші бол, тез. Неге? Тез келсе, тез байысын, жүр. Қалай сонда байысын? Ауылға келсе, түсіндірем ше бәрін. Маған сатшы. Жоқ, маған сат. Не сат деп атсыңдар? Не сат деп атсыңдар? Вообще, дым түсініп атқан жоқ. Короче, тез келші, соны кезде түсіндірем саған. Жарайды, барам, давай. Онда видео бастап кетейінші, байысын дей ма? Бәріне сәлем достар, сіздермен бірге мен Сэнди. Қалайсыздар? Бүгінгі видеодан көргендеріңіздей маған байысын дейді. Ауылға тез кел дей ма? Дым түсінбедім айтқандарынан. Әйтеуір байысын деген түсіндім. Сол енді бай үшін барайын мен. Қой құрсын, тез жеткенсем өзіме жақсы. Моска машинам тұр онда. Кеттім мен онда, тез жетіп айын. Ауылға жеткенде видео қоспасам, 1 сағат бойы видео запись қосып отыруға желание жоқ, достар. Сондықтан да ауылға жеткен кезде видеоны қосатын болам. Давайсыздар. Алло, житель. Сендер қаяқтасыңдар негізі? Кузнецаның алдымыз. Келе бер. Онда мен қазір барам, давай. Нағып мен іздеп қалды бір байысын деп. Мен кузнецамда сонша не бар? Барайыншы мен анда. Жотам, житель, сен ба шақырған? Мен ғой. Мен көрімшіден кузнецаны сатып алам. Жоқ, мен сатып алам. Сатып алам болғанда ше? Сендердің бәрі неге именно мен кузнецама? Басқа бұдан да жақсы үйлері бар ғой? Неге именно мен кузнецам? Өйткені бізге ұнап тұр просто. Ұнап тұр. Не істеймін мен бәрін? Өзіме керек қой бұл кузнеца негізі. Братанский, сатшы сенде. Жарайды, қанша бересіңдер? Ал, не істеп көрейік ал? Мен 5 таңғы жұмырт берем. Ма, кузнеца бұндай ақша тұрмайды ғой? Жоқ, мен 10 стак берем. Сен кедей житель емессің ба? Қайда 10 стак? Ауылда ең жағдайы нашар житель 10 стак дейді ғой? Мен 50 стак берем. Мен 1 стак. 1 стак. Менде ақша да жоқ кен ғой. Тыныш қана тұра берсе, бір тиынның болмаса. Мен 50 стак берем ал, 50 стак. Ма. Сәнде. Қайсы? Нама? Сенде, сатпай-ақ қой. Ана сенің кузнецаның үйінің ішінде көптеген алтын, сондай бар. Қумаш. Айтпасайшы. Лучше сатпа. Мен жителер кузнецам өзіме ұнайды. Сатпайтын болдым мен. Қайта берсеңдер, лучше. Қайтыңдар одан да. Не дейді ана? Басымды қатырмасын. Немнің астында қазына бар деді ма? Не деді жаңа житель? Дым түсінбей алма, бірақ сатпа деді. Осақтарлар емес та, жана ма, біреуі де қамапты ғой аналардың. Мен онда бар емес па? Сатпа деген болса, аналардың бәрін қас көрмейін ба? Қас көрейінші осы. Че-то бір бәле подозрительно бар сияқты бір зат шынымен. Аналар қайттан жамайым ғой, керек болатшы. Мен аналар жабайын, ашайын одан да. Точно var mı?
Ема. Мен мынандай ақшаны өмірімде көрмегем ғой. 2 стак доллар. Біраз болады бұл. Рубин. Мыналар деген измұрттың минимум 100 салық шығады ғой мына 1 стактан. Аметист. Кальцо, мынау алтын ғой таза. Сепочка. Ема. Ена детелдер көрмей ақ қойсын. Жаймен ғана алып алайыншы өзіме. Тоқта, менің сундығымда не бар еді ғой? Тапорымды алайын да. Жаймен ғана бәрін сындырып, қайтып тыныш қана жауып тастайыншы аяқтарды. Жетелдер құрдан босқа жыламасын бұған. Олар қайдан біледі, жалпы бұның бар екен бұның астында? Мен ақ білмеймін. Мана ақша бар деген мен өмірімді түбегейлі өзгертейін деп тұр ғой, Мен онда наяққа ағарды салып кетейін. Мен келгелі бері YouTube хаусқа кірмеймін ғой, YouTube хаусқа кіріп, ақшаларымды салып қойын. Машинамды апарайын да салып қойын мен багаж. Тесте салып қойын да ка. Достар, онда ше ка. Мен мыналардың бәрін салам да видеомды аяқтаймын. Ема қызықты болып жатыр ше. Мынадай ақшаның мәні колалар әлі тұрмады, шірік біткен шығар. Мен онда комнатама апарып салып қойын бұлардың бәрін.